Сәлем, аналар! Балаңызды таң қалдырғыңыз келеді ме? Онда бүгінгі тәжірибе дәл сіз үшін. Жәңгір бүгінгі тәжірибемізге Жан артау деген атау берді. Жәңгір, Жан артау туралы не білесің? Жан артау не істейді? Ағады. Ағады, тағы да не істейді? Атқылайды екен, я? Жанат! Бүгінгі біздің тәжірибемізде газдың қалай түзілетінін көруге болады. Тәжірибе үшін керек заттармен таныстырып өтейін. Ең алдымен бізге ас содасы керек. Бір осындай бір стақан көлемінде ыдыс жуатын сұйықтық, май керек, және су, лимон қышқылы керек екен. Қалауыңыз бойынша ас бояғышта қосып түсін өзгертуге болады. Ең алдымен біздер содадан шарларды дайындап аламыз. Ол үшін ыдысқа ас содасын саламыз. Жаңғыр, ала ғой, ас содасын саламыз. Кел, мен саған көмектесейін. Екеулеп саламыз, бәрін саламыз. Мінекей, ас содасын салды. Қар ма? Жоқ, қарға ұқсап тұр, иә, түсі аппақ екен. Қар емес, бұл ас содасы. Енді оған бір ас қасық көлемінде май қосамыз. Және аластырамыз. Қазір араластырамыз. Сен маған көмектесесін араластыруға. Бір ас қасық көлемінде ыдыс жуатын сұйықтық қосамыз. Енді оларды араластыра ғой сен қасықпен. Араластыр. Мінекей, біздің қоспамыз бірікті. Енді түсін өзгерту үшін ас бояғыш қосамыз. Жаңғыр, қандай түсті болғанын қалайсың? Көк. Көк түсті? Жарайды, онда көк түсті қосайық. Тәжірибе жасағанда қауіпсіздік шараларын естен шығармаңыз. Бала... Аластырам. Жоқ, мен қолғаппен араластырам қазір. Бала аузына салып қоймауын қадағалаңыз. Мұндай тәжірибелер үлкендердің қадағалауымен жасалуы тиіс. Ал енді қызыл түсті ас бояғышты қосайық. Жаңғыр, мәнеке, сен қоса қой. Дайын шарларды бөлме температурасында 30 минуттай кептіруге қоямыз. Міне біздің түрлі түсті шарларымыз кепті. Бізге шұңғыл ыдыс қажет болады. Мынадай шыны ыдыс керек болады. Қазір шыны ыдысқа су құямыз. Жаңғыр, кел, маған көмектесе ғой. Енді бұл суға лимон қышқылын қосамыз. Енді... Лақтырамыз. Лақтырамыз. Біреуін салып көре ғой. Қарашы, бізде не пайда болды? Сода мен қышқыл әрекеттесу арқылы бір-бірін залалсыздандырады. Соның нәтижесінде көмір қышқыл газы түзіледі екен. Мінекей, қара, жоғарға көбік шығып келе жатыр. Тағы біреуін сала қой. Насаған, Жаңғыр, қарашы, сенде не пайда болды? Нады ма саған? Сенде не пайда болды? Жан артау екен, е? Жасалуына көп уақыт кетпейді, есесіне балаға керемет көңіл-күй сыйлайды. Құрметті аналар, үйде балаларыңызбен бірге қайталап көруге кеңес беремін. Келесі кездескенше сау болыңыздар.